Петропавлда ерлі зайыптыларды күттірген менің сүйікті отбасын байқау басталып кетті. Қатысуға ниеттілер жобаның алғашқы күні өзара танысы психолог маманмен жұмыс жасады. Жұптар 42-тің 8-не дейін қызыққа толы 12 түрлі сайыста бақтарын сынамақ. Ал шарадан түскен қаржы балаларға арналған 16 орталығының бой көтеруіне жұмсалмақ. Рустем Сағынбаев пен Ольга Черепашкинаның отасқандарына 9 жылдың жүзі болыпты. Осы уақыт аралығында талай қиындықтарды бастан өткерген жұбайлар жанұясын одан әрі нығайту мақсатында менің сүйікті отбасыматты байқауға қатысуға ниет білдірген. Осы жобаға қатысуымыздың мақсаты бір-бірімізді бұдан да ары қарай көрі қалай шыдай аламыз ба біз бір-бірімізге әлі не қыламыз ба. Оған енді 8 бала тәрбиелеп отырық, дайындығымыз жақсы, мың да бір шүкір. Сайысқа қатысуға аталған отбасыдан бөлек тағы 4 жұп өтініш білдірген. 42-тің 8-не дейін жалғасатын шара барысында олар түрлі сайыста бақтарын сынайды. Мұнда қатысушылар психолог, әртіс, сәнгер, хореограф және фотографтардың берген тапсырмаларын бар жоғы 12-сінде өткереді. Үміткерлер квест ойыны мен жүгіру марафонында да атсалысады, дейді ұйымдастырушылар. Наша главная цель это біздің алға қойған басты мақсатымыз осы шара арқылы жұптарды бір-біріне одан әрі жақындастырып, махаббаттарын баянды ету. Біз осындағы жұптар мен жас жұбайларға өздерінің арасында туындайтын қиындықтарды жеңуді үйретеміз. Байқауда түрлі сайыстар болады. Олардың қиындық деңгейлері әртүрлі, бірақ біздің қатысушылар үшін барлығы қызықты болары анық. Жоба қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталады. Ал менің сүйікті отбасым атты байқауды көрермендер Қазақстан Петропавл арнасы және әлеуметтік желілер арқылы тамашалай алады. Тоғжан Ақмағамбетов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.